Сәлем достар, бүгін сіздермен дәмі айрықша болып шығатын, өте дәмді қытырлақ вафельницасы жасалатын вафлидің рецептімен бөлісемін. Дәл бала кездегідей дәм, мүмкін сыртқы түрінде айырмашылық болуы мүмкін, бірақ дәмі дәл солай. Мен бұл рецепті бірінші рет жасап тұрған жоқпын. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Каналыма кірсеңіздер, қызықты әрі пайдалы рецепттер өте көп. Ең алдымен ыдысымызға 3 жұмыртқамызды жарып аламыз. Үстінен қантты және ванильді қантты 1 шай қасық қосып, миксердің көмегімен аппақ массаға айналғанша, көпсігенше айналдырып аламыз. Ешқандай сода, қопшытқыш қосудың қажеті жоқ. Көріп тұрғандарыңыздай, міне осындай аппақ көпсіген массаға айналды. Оның үстінен ерітілген сары маймен 200 грамм сүт құямыз. Күрекшенің көмегімен араластырып аламыз. Енді үстінен ұн салып, күрекшенің көмегімен тағы да ақырын араластырамыз. Арасында түйіршіктер қалып кетпес үшін миксердің ең төменгі жылдамдығымен араластырамыз. Міне біздің массамыз дайын болды. Осындай қоюлықта болады. Енді кремімізді дайындаймыз. Мен вареный сгущенкамен жасаймын. Сіздер қалауларыңыз бойынша заварной крем, сливкимен жасалатын кремдерді қолдана берсеңіздер болады. Бізге ол үшін үй температурасындағы сары маймен 1 банка вареный сгущенка қажет болады. Екеуін қосып, миксердің көмегімен жақсылап араластырасыздар. Өте жеңіл әрі нәзік крем пайда болады. Мен секілді кремге грек жаңғағын қоссаңыздар болады, бірақ бұл міндетті емес. Маған осылай жеген ұнайды өзіме. Міне креміміз дайын болды. Енді вафлиларымызды пісіруге кірісейік. Ол үшін табамызды қыздырып аламыз. Ешқандай май құюдың қажеті жоқ. Видеода көріп тұрғандарыңыздай аздап құйып алып, осылай жайып шығамыз. Екі жағында қызарғанша пісіріп аламыз. Суымай жатып, осылай орап қоямыз. Сол кезде ол өз формасын сақтап, осылай қататын болады. Ол суыған кезде қытырлақ болып шығады. Енді кремді кондитерлік қапшыққа салып аламыз. Дайын болған вафлиларға видеода көріп тұрғандарыңыздай құйып шығамыз. Екі жағын ұсақталған жаңғақтармен әсемдеп алсақ болады. Осымен біздің вафельницасы жасаған вафлиларымыз дайын. Барлықтарыңызға жасап көруге кеңес берем. Өзіміз отырып, ыстық шаймен бірге жегенге таптырмас дәм. Видеоның соңына дейін көрген болсаңыздар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Феруза.